Кентауды көгалдандыру көптің ісі атты ағаш егу акциясы өтті. Егі шараға 230-ға жуық қала тұрғыны қатысып, 3500 түп ағаш отырғызды. Осылайша берекемен бірлігі жарасқан қала тұрғындары көпке үлгі көрсетті. Кентау қаласында күзгі тал егу акциясы ұйымдастырылды. Акцияның негізгі мақсаты қаланы көркейту, көгалдандыру, жасыл желекке айналдыру. Осы мақсатта қала аумағында 350-ге жуық түп, шырша, қаратал, өрік, тоя ағаштары отырғызылды. Қаланың көркеюіне бастайтын берекелі бастамаға қала басшысы Жандос Тасов бастаған қаланың зиялы қауым өкілдері де белсене қатысты. Қала басшысы акцияның өтуіне бұрындық болған барша азаматтарға ризашылығын білдіріп, қаланы жасылдандыруға тұрғындардың да үлесі қажет екенін атап өтті. Бүгін күзгі тал егу акциясы өзінің бастауын алып отыр. Биылғы жылы мынау өзіміз білесіздер баршаңыз, Кентау қаласы бұрын соңды жап-жасыл, жасыл желекке айналған қала болатын. Біз сол Кентау қаласын бұрынғы жасыл желек, жап-жасыл қала мәртебесіне жаңағы ие қала, сондықтан да бұл үрдісті жалғастырып, күз айында мынау қазір біз 10 мың тал отырғызу жоспарлап отырмыз. Қазіргі бүгінгі күннің аясының өзінде 4,5 мың ағаш отырғызып отырмыз. Бұл енді мынау берекелі бастама, бұдан да ары қарай жалғасын табатын болады. Бұл өзіміздің қаламыздың келбеті мен экологиялық жағдайына үлкен септігін тигізетін бір керемет бір акция деп білемін. Сондықтан да барша қаламыздың тұрғындарын осы акцияға белсене қатысуға шақырамын. Үлкен сәттілік тілеймін бәріне. Қымбатты кентаулықтар, бүгін Кентау қаласында үлкен жаңалық, мынау жасыл талдар егу акциясы өтіп жатыр. Бүгінгіге 4000 тал егіледі. Мінекей біз осы Кентау қаламызды сол бұрынғы өзінің жасыл желекті қалпына келтіруге атсалысып жатырмыз. Мінекей қаншама азаматтар шығып, жүздерінде қуаныш күлкі болып, балдарды еңбекке баулып, осындай жақсы шара болып жатыр. Біз Кентау қаласының осы республикамызда ең жасыл қала болуына атсалысамыз, сол үшін еңбек жасаймыз. Сонымен қатар осы барлық кентаулықтарды осы акцияға да үлес қосып, әркім өзінің ауласында, есігінің алдында бір тал ексе де біздің кентауымыз ерекше қала болып қалыптасатынына сенімдіміз. Мереке құтты болсын. Атадан мал қалғанша тал қалсын деген аталы сөзді тұрғындар жандарына серік еткен. Ал бүгінгі ауқымды акцияға өз үлесін қосу үшін 230-ға жуық тұрғын жиналған. Көштің басы болып жүрген ақсақалдар кеңесінің төрағасы қаланың жастарына үлгі өнеге болсын деп таң сәріден белгіленген жерге арнайы келген. Бүгінгі мына іс-шараға қала тұрғындарымен бірге бәріміз атсалысып жатырмыз. Қала тұрғындары қаламызды жасыл желекке бөлеп, осындай қысы жазы біздің кентауымыз өзі көп мүмкіндік беріп тұрады. Басқа қаланың келген қонақтар өте жақсы пейілде кетеді. Сондықтан біз қаланы көгертуге, жасыл желекке орауға атсалысып жатқан бүгін қала тұрғындарына өз атынан рахметімді айтамын. Бәріміз де осындай әр үйдің алдында жеке үй болсын, биік этажды үйлер болсын, соның жанын көгертіп гүлдендіруге атсалысуымыз керек. Бұл біздің жаңағы қалаға деген сүйіспеншілігіміз. Әрине кейбір жерлерде бір кішкентай бос жерді көрсек, сол жерлерді көгертіп, сондай атсалысып тұрайық. Бәріңізге жақсылық, сәттілік тілеймін. Атадан мал қалғанша тал қалғаны дұрыс. Осы жастар бір кісідей атсалысып, міне бүгін келіп тал еккелі жатырмыз. Иә, осыны жастар ары қарата қолдап, жаңағы неғып отырса, ары қарата алып кетіп отырса дұрыс болар еді. Осындай жиі-жиі болып тұрады. Иә, жиі-жиі бола берсе екен, осындай көгалдандырып қаламызды гүлдендіре берсе жастарға аманат. Қаланың жастарына осы мынау қазір еккелі жатырған талдарды арма қарата суғарып қарап, соны ары қарата өркендетсе екен. Сол біз сол балдарға, жастарға аманат етеміз. Ағымдағы жылы қалада күзгі уақытта 10 мың тал отырғызу жоспарланған. Бүгінгі таңға дейін 580 түп ағаш отырғызылған. Қалған ағаштарды отырғызу 90 айына дейін жүзеге асырылмақ. Ақерке Құдайбергенқызы, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.